Осайда көміртегінен бейтарап дамудың тұжырымдамасын жүзеге асыруға кірісеміз. Әлемде парниктік газдар шығарындысы бойынша 21-ші орынға жайғасқан Қазақстан. Бұл іске бармас бұрын қандай қам жасап жатыр? Ақбөпе Тәңірберген жалғастырады. Дүниежүзі өнеркәсіппен экономиканы экологиялық тазартуға бет бұрды. Біз одан тыс қала алмаймыз. Сондықтан президент Қасым Жомарт Тоқаев 2060 жылға қарай көміртегінен арылу міндетін жүктеді. Кең байтақ еліміздің тұрғындар саны экономикасы да өсіп келеді. Өсім сапалы болу үшін қуат көздері қажет. Бұл бағытта өте байыппен жұмыс істеу керек, деді мемлекет басшысы. Экологияны қорғап, экономиканы көтеру үшін президент үкімет пен Самұрық-Қазына бір жылдың ішінде Қазақстанда қауіпсіз әрі экологиялық таза атом энергиясын дамыту мүмкіндігін зерттеуге тиіс деп нақты тапсырма берді. Қазір мәселе қызу талқыға түсіп жатыр. Бұл ретте депутат Еділ Жаңбыршин бірқатар ескеруге тиіс факторларды жіп кетізді. Біріншіден біздер бұрынғы совет одағынан қалған үлкен энергетикалық бізде сектор бар. Оның бәрі көп бөлігі көмірмен жұмыс жасайды. Екіншіден біздегі көптеген өндірістің бәрі де токсикалық уытты, зиян заттарды, парниктік газдарды қоршаған ортаға шығарады. Енді осылардың бәрін біздер диверсификация жасауымыз керек. Мысалы, сұрақ көп. Энергетика көздерін қандай балама көздермен біз ауыстырамыз базалық режимде. Экономиканың қандай бағыттарын біз дамытуымыз керек. Одан басқа қандай мамандықтарды дайындауымыз керек. Қандай ғылыми техникалық жаңағы жұмыстарды жүргізуіміз керек. Көміртегі бейтараптығына біртіндеп қол жеткізу керек. Әрине, бұл ретте атқарылар қыруар шаруа бар. Қазақстаннан бөлек жалпы Орта Азия елдерін алаңдатып отырған мәселе осы. Сол үшін біздің ел арнайы доктрина қабылдады. Өте маңызды құжат. Бұл доктрина тек Қазақстан ғана емес, экология министрлігі мен Германия арасындағы бірге жасақталып дайындалған жоба. Адамдардың арасында туатын сұрақ бар. Ол жаңағы бірден Қазақстан көше ме, ол қалай болады? Арнайы біз барлығын рет-ретімен үлгеру үшін 2060 жылға дейін курс бағытталған, сол тарапта жұмыс істейтін боламыз. Яғни бірден бас тарту ол қиын ғой. Еуропа мемлекеттерінде, дамушы мемлекеттер арасында да енді осы қадамға барып, жыл санап өсіп келе жатқандар бар. Қазір жаһандық жылынумен күрес мәселесі өте өзекті. Экологтардың айтуынша, мәселені шешудің үш жолы бар. Гидростанцияларды салу, баламалы энергия көздерін қолдану және жасыл желек отырғызу. Еліміздің әр өңірдің климаттық жағдайына байланысты күн мен желден баламалы энергия көздері шама-шарқына қарай пайдаланылады. Климатқа бөлінетін зиянды заттардың мөлшерін азайту үшін де ағаш отырғызу қолға алынған. Президент 2025 жылға дейін 2 миллиард түп ағаш егу қажеттілігінде нақты тапсырма етіп жүктеген. Елімізде ағаш отырғызу 2025 жылға дейін біртіндеп арттырылады. Жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, жасылдандыру жөнінде жоспар әзірледік. Биыл 130 миллион ағаш егіледі. Әр өңірдің топырағына, ауа райына байланысты қандай ағаш қажеттігі алдын ала зерттелген. Солтүстікке қылқан жапырақты ағаштар ексек, жылы жақтарға сексеуіл тектес ағаштар отырғызылады. Жергілікті әкімдіктер 1,5 миллион түп, орман шаруашылығы комитеті 250 миллион, жеке мекемелер 250 миллион түп ағаш отырғызады. Осылайша 2 миллиард ағашты уақытында отырғызамыз. Көмір дәуірі біртіндеп келмеске кетіп бара жатқан заманда жаңғыртылатын энергияға қоса сенімді базалық қуат көздерін ойластыруға тиіспіз. Өйткені Қазақстанда 2030 жылға қарай электр қуатының тапшылығы пайда болады. Мәселен, қазірдің өзіндегі статистикаға назар аударсақ, былтыр Қазақстан 107,13 миллиард киловатт-сағатына электр энергиясын тұтынған. Қуат көзін көп пайдаланатындардың қатарында Қарағанды, Алматы, Түркістан, Ақмола облыстары бар. Елімізде халық саны артып, өнеркәсіп кешендері көбейген сайын электр энергиясын тұтыну көлемі де артатыны сөзсіз. Қазақстан кейбір мемлекеттер сияқты қазір энергия көздерін үнемдеп отырған жоқ. Ал мұндай проблемамен алдағы 10 жылдықтың ішінде электр қуатының тапшылығы біліне бастағанда бетпе-бет келеді. Электр энергиясын тұтыну көрсеткіші елімізде жыл сайын артып келеді. 2018-2020 жылдарды салыстырсақ, электр энергиясын тұтыну 4% артқан, ал 2021 жылы бұл көрсеткіш 7% артты. Осы ретте Қазақстанның электр қамту жүйелері 60-70 жылдары іске қосылған, сәйкесінше электр күші ресурстары максималды түрде пайдаланылды. Бұл жерде жаңа генератордың базалық күшін уақыт өте жаңғырту күшін арттыру сұрағы шығады. Сондықтан таза энергия көздерімен дәстүрлі энергия көзін алмастыру қажет.
бұл атом энергия станциясы арқылы шешілетін мәселе. Дүниежүзі елдері сияқты Қазақстанда электр энергиясына тәуелді мол қорынға жетеді. Оны қалай, қайдан аламыз деген сұрақ тұр. Қазақстанның энергетика саласын алатын болса, қазіргі күні қалалар біртіндеп табиғи газға қосылып жатқанымен, әлі де болса елдің 70% электр энергиясы көздерін көмірден алады. Одан бөлінетін парникті газдар табиғатқа үлкен зардабын тигізеді. Адамзаттың климатқа келтіріп жатқан залалын тежеп, экологиялық ахуалды реттеп, энергия көзін жеткілікті мөлшерде алу үшін де дәл осы гидростанция салу мәселесі көтеріліп отыр. Бұл мәселеге инженерлік саланы дамыту және атом саласындағы білікті инженер мамандардың жаңа буынын қалыптастыру мүмкіндігі тұрғысынан да қарау қажет. Жасыл сутегі өндірісі, жалпы сутегі энергетикасы болашағы зор бағыттар екенін президент атап айтқан. Көміртегіне балама ретінде басқа да энергияның балама көздерін, яғни энергияны шығарудың басқа жолдарын қарастыруымыз керек. Экологиялық, яғни экологияға зиян келмейтін, зияны аз болатын. Осы бағытта әрине Қазақстан ол көршілес мемлекеттермен, оның ішінде яғни жалпы тәжірибесі бар әлемдік мемлекеттермен қарым-қатынаста тығыз байланыста болу керек. Соның ішінде әрине Еуропалық одақтың тәжірибесі мол. Еліміздегі экология мәселесі басты назарда болуы тиіс. Әсіресе ауаның тазалығы айрықша маңызды. Сондықтан мейлінше ластанған 10 қаланы орта мерзімді кезеңде газға немесе баламалы қуат көздеріне көшірген жөн, деді президент. Электр станция бізге керек пе деп ел қызу талқылап жатқан тұста, елімізде су, жел, күн, биоэлектр станциялар іске қосылып, жасыл желек отырғызу мен газдандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бірақ бұл шаралардың өзі қажет электр қуатын жеткілікті деңгейде бере алмайды, дейді мамандар. Ақбөпе Тәңірберген, Наурызбай Құрманғазы, Қанат Әбілдин, 7 күн.